Сәлем баршаңызға. Бүгін сіздермен Астанада орналасқан Айша Биби отелі туралы толық шолу жасаймын. Бұл видео әсіресе балалармен демалатын отель іздеп жүргендерге пайдалы болады. Бұл жерге біз 2 ересек 4 баламен келгендікте, сондықтан бәрін отбасылық көзқараспен айтып шығамын. Видеода бөлме қандай, балаларға қаншалықты ыңғайлы, тамақ, бассейн, сауна барлығы туралы толық айтатын боламын. Енді бөлмеге тоқталайын. Бөлме кең. Бұл біз үшін өте маңызды болды, өйткені 4 бала бар. Төсектер ыңғайлы. Балаларға жататын орын жеткілікті. Бөлме тым сәнді емес, бірақ таза, жарық, жинақты. Бөлме ішінде осындай 6 бөтелке минералды бурабай сулары және зеленый чай, қара чай, тефаль, қант, 2 адамға арналған кружка, одан бөлек микроволновка, плита және қажетті приборлар болды. Мынандай кішкентай кастрюль болды. И раковина, сондайлардың бары бар. Холодильниктің ішінде осындай welcome drink болды, бірақ бұлар отдельно, бұларға қосымша ақы төлейсіз. Бұл төлем сумасына кірмейді. Бұның осы жерде тұрған заттардың барлығы мына жерде бағалары тұр. Біз үшін өте қымбат болғандықтан алған жоқпыз. Одан бөлек бізде осында 3 полотенце, тапочки каждыйымызға берілді. Ванная полотенцелар өте көп болды. Бізге жеткілікті болды бұлар. Сосын ана душтың іші таза, гелі душа, шампунь, кондиционер барлығы сумаға кіреді. Өте ыңғайлы. Одан бөлек осы да ұнады маған. Сосын бізде мынандай зубная щетка, паста тоже барлығымызға кіреді. Айнасы LED лампасымен, фен, қосымша айна және де осындай киімді тазалап үтіктеп беруге арналған прайс бар екен. Өте ыңғайлы. Және міне, егер сіз қандай да бір затты ұмытып кеткен болсаңыз, тағы да бір керек зат болса, телефон нөмірі арқылы хабарласып, ресепшннен алдырсаңыздар болады. Балаларға ұнады ма? Әли, қалай? Төсекті тексеріп отыр, қандай мягкий ма емес па? Шкафтың ішінде осындай сейфпен жаңағы кір киімдерге арналған мешок болды. Біз астында спа зонаға бардық. Сол жерде бізде бассейн бар. Сол бассейнге келдік. Бұл жерде бізде тағы да қосымша полотенцалар берілді. 3 сағат осы бассейн мен сауна сол сумаға кіреді. Балаларға өте қатты ұнады. Бассейннің іші терең. Балаларға обязательно круг керек. Сосын осындай хамам бар. Балалармен тоже көңілді өткіздік. Балаларға да ұнады, өзімізге де ұнады. Бұл жердегі атмосфера өте ерекше. Балалар бұл жерден тіпті шыққысы да келген жоқ. Балаларға арналған осындай анимациялық программалар сумаға кірді. Кешкі 8-ден 10-ға дейін болды. Балалар уақытын көңілді өткізді. Біз бөлмеде демалып жаттық. Ойнауға арналған ойыншықтар өте көп. Кішкентай сәбиден үлкен балаларға дейін бар. Соны PlayStation'да ойнауға болады. Балалармен келуге ыңғайлы отель іздеп жүрсеңіз, осы отельді сіздерге ұсынамын. Өте жақсы. Балаларды тіпті біз көп қарағанда жоқпыз. Басымның сол балалардың ойнайтын бөлмесінде жүрді. Біз өзімізді бөлмемізде демалып жаттық. Ересектерге арналған осындай тренажер залы бар. Бұл тренажер залы 1-ші этажда, ал балалардың ойнайтын алаңы 5-ші этажда орналасқан. Ал таңертең бізде осындай шведский форматта таңғы ас берілді. Таңғы аста бұл жерде выбор өте көп. Балаларға да, ересектерге де таңдау өте көп. Қазір сіздерге толық көрсетіп шығамын. Мына жерде жемістер де бар. Мандарин, алма, киви, банан, май барлығы сумаға кіреді. Мына жерде әртүрлі джемдер, неше түрлі тәттілер барлығы кіреді. Мына жерде мысалы қуырылған жұмыртқа, сосын мына жерде тағы да сосиски мен көкөністер, келесі бізде
күрішпен қуырылған балық, одан бөлек мына жерде каша, ал мына жерде сорпа. Одан бөлек бізде мына жақта егер тостер жасаймын десеңіздер, тостер және осындай шоколадный фонтан бар, балаларға өте қатты ұнады. Тіпті оларға ғана емес, бізге де көңілімізден шықты. Бұл ателье бізге 83 мың теңгеге шықты. Қалай ойлайсыздар? Бұл баға стоит па? Комментарияға жаза кетіңіздер. Видеоны соңына дейін қарағандарыңызға рахмет. Келесі видеода кездескенше.